Өзіңіз бастайсыз. Оң қарап, бір ту қол шапалақтай беріңіздер. Ал енді мен шапалақ дегенде, құда қаласа, шапалақтап ұрып отырыңыздар. Ал енді шапалақ дегенде шапалақ ұрмағандардың ілайым алақанына жүн шықсын. Шапалақ ұрғандардың алақанына жарқыраған күн шықсын. Келістік па? Ал тағы да бір шапалақ апыршын. Сөз сізге. Айналайын халқым, елім, жұртым, бәріне де ырзамын. Айналайын амандығым, Рыскүлім, екеуіңе рахмет. Мен осы Алланың несімен жүріп іздегенім бар еді, мен ниетіме жеттім. Ал Алла ендігі жерде Құдай аманшылығын беріп, қабыл болып, бала шағамның бәрі, туған туысқанымның, жекжаттарым барлығына Құдай аманшылығын беріп, Құдай қуанышын берсін деймін. Сұлтан. Жиналған ағайындар, құда жекжаттар, жолдастар, мүмін мұсылмандар. Бұл үлкен құрметті той. Өйткені Жұмағали біздің ортамыздан ерте кетіп қалды, жас кетті. Осы уақытқа дейін өмір сүргенде Жұмағалидың төзі көкке жеткенмен жақындап қалар еді. Құдай естірсе, естіп те жатқан шығар осы жаңалықты. Бұл Жан Сұлтан Жұмағалидың ер баладан бірінші көрген перзенті. Мұнан кейін де балалары бар ғой, жоқ емес. Бірақ осы баланың шешесін мен 2 рет Аягөзге барып, бірінде Жұмағалимен, мен екіншіде Әбдіқалимен алып келген келініміз еді. Келінімізден еңбегіміз қайтты. Шүкір, халыққа белгілі, сыйлы, үлкен сыйлауды біледі, әдеп ғұрыптың бәріне таныс. Енді Құдай осы келінге, Жан Сұлтанға, оның күйеуі мына Амандыққа Құдай бақ берсін, таусылмайтын ырық несібе берсін. Жан Сұлтаны Құдай бақ беріп, жасы оның да 80-90-ға дейін өмір сүріп, мына әке шешелері, туған туысқандары оның қызығын көруге жазсын. Міне менің отымның басынан өзімнің беретін бәтем Жан Сұлтанға, Жан Сұлтанның әке шешесіне, ағайын туғанына және осы отқан халыққа осы бәтемді беремін. Бәріңе де Құдай осындай жақсылыққа жеткізе берсін. Болды ма сен? Рахмет, көкелер, апалар. Қоя тұрыңыздар. 70-ке жеттіңіздер алдыңыз, Құда қаласа. 80-нен секіріп 90-ға өтіңіздер. Содан кейін 100-ге тағы жетіңіздер, содан кейін насыпсен кетіңіздер. Все. Ал енді сіздерге арнап, сіздердің құрметтеріңізге, міне ансамбль мүшелерін біраздан кейін өздеріңізге таныстыра жатамын. Осы үш ағама арнап арнайы музыкалық сәлем жолданады. Қабыл алыңыздар. Алдарыңызда дәмді ішіп жеп отырыңыздар. Бірінші тост жақсылап ішіңіздер. Ішпеген адам ішмана болсын, алыңыздар. Ал жақсылап алмаған адам халық жауы болсын, аумин отыр. Бастаңыздар, ағайын. Енді бұдан кейін тамада сіздерге қайта-қайта іш, же деп айта бермейді. Ал музыкалық сәлем тойдың ашылу құрметіне осы Сұлтан аға, әбеке сізге, Әлим әпше сіздерге арналады.